елімізде 4-ші рет жүрек трансплантациясы жасалды. Сөйтіп отандық кардиохирург мамандар 58 жастағы науқастың өмірін сақтап қалды. Дәрігерлер жүрегін алмастырған екібастұз тұрғыны Александр Епешевтің жағдайы қазір жақсы деп отыр. Емделушіге жүрек алмастырылғанға дейін жасанды жүрек қарыншасы орнатылған. Бұл жасанды қарынша науқастың операцияға дайын болуына септігін тигізген. Айта кету керек, бүгінде елімізде 200-ден астам адам жүрек ауыстыруын қажет етеді. Олардың ішінде балалар да бар. Ал дәл осындай операция Қазақстанда алғаш рет 2012 жылдың тамыз айында жасалған болатын. Бұл операцияны жасау оңайға соққан жоқ. Негізінде аз уақыттың ішінде жүректі операция жасауға жарамды болатынды етіп жеткізу ең күрделісі болатын. Науқасқа миына қан құйылып қайтыс болған 55 жастағы Алматы тұрғынның жүрегі салынды. Жүрек алмастыру операциясы сәтті өтті. Жүрек ауыстырылғанға дейін емделушіге көп жағдай жасалды. Бір айта кедерлігі, донор болған мәйіттің туыстары бізге рұқсат берген соң 12 сағат ішінде жүрек Алматыдан осында жеткізілді. Ол адам сонымен қатар тағы да 4 науқастың өмірін сақтап қалды.